Облыс прокуроры Нұрлан Бижанов тұрғындардың талап тілегін тыңдады. Қоғамды қабылдау Ақмешет адалдық алаңы жобалық кеңесінде ұйымдастырылды. Облыс прокурорының қабылдауына 6 тұрғын жазылыпты. Мәселен, қала тұрғыны Анар Ақсақалова науқасына байланысты мүгедектікке шыға алмай жүр екен. Оған қажетті кеңес берілді, шешу жолы түсіндірілді. Облыс прокуроры баспанасын заңдастыру, жер алу мен өзге де мәселелер айтылған әрбір түйткілдің түйіні тарқағанша қадағалаушы орган тарапынан бақылау болатынын жеткізді. Тұрғындар көбінесе әлеуметтік тұрғыдан мәселелер көтерілді, оның ішінде тұрғын үй мәселесі, жерді заңдастыру мәселелері көтерілді. Соның ішінде мына қылмыстық қудалау органдарының шешімдерімен келіспейтіндігі туралы шағымдарын білдірді. Барлық шағымдарға оның заң талаптары түсіндірілді. Біздерге осы азаматтармен тығыз байланыста болып, олардың уәждерін бәрін тыңдап, мұқият тексеріп, қолдау көрсету жөнінде тапсырылды. Олардың мәселе тұрғын үй мәселесі, сонымен қатар зейнетақы мәселесі, сонымен қатар мынау мүгедекке шығару және де мынау полиция органдарына деген жаңағы пікірлерін, шағымдарын білдіру мәселесімен келіп отыр. Бұған дейін біздер 7 қоғамдық қабылдаулар өткіздік, түрлі мәселелер бойынша тұрғындар өздерінің шағымдарымен келді. Дер кезінде осы департамент басқарма басшыларымен қаралып, мәселелер назарға алынып, қазіргі кезде тиісті жұмыстар жүргізілуде.